Так, бүгін 3-ші қазан 2021 жыл. Қиярлардың жағдайы осылай. Шүкір Аллаға. Жақсы өнім беріп жатыр әлі. Жерге бос тұрмасын деп андай тақтайдан қорапша жасап, ішіне құнарлы топырақ салып, азғантай қияр еге салдым. Бұл да өнім беріп жатыр. Екі рет теріп алдым жастың жақтарын. Мынандай котел қойдым, көмірмен жанады. Осы қойды болған, осындай отопление істедік. Жақ көргенде жақсы ысытты. Мына трубалар қол ұстай алмайтындай етіп ысыды мына трубалар. Бұны жүректің ішімен жібердім. Өйткені топырақты жылыту керек бізге. Тамыры жылымай, топырағы жылымай, өсімдіктің өсуі қиын болады. Айландыра боковойға тағы труба жібердік. Енді қыста сынап көреміз, енді қалай жылталатын жылтамайтын. Бұл жерге қазір мына бір қабат күлеңкімен тұр қазір мына жерлер. Бұл жердің бәрі екінші қабат күлеңкімен қапталады. Ол термос деп айтады. Олай қалса осы жақында қаптаймын оны, екінші қабатын күлеңкісін. Астың жақтарын, қияларын теріп алдым.